Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Асылбек. Қалайсыңдар, достар? Бүгінгі видео тегін турнир ұйымдастыру туралы болады. Ол турнирді қалай ұйымдастырамын? Ол турнир өзімнің атымнан болады, тегін ұйымдастырамын, қатысу тегін. Ол үшін, достар, осы YouTube каналды 1000 подписчикке жеткізіп тастайық. Қазір 500-ден аса подписчик болып тұр. Сол 500-ден аса подписчик болып тұр, соны 1000 подписчиктен асырамыз. Тегін турнирді өзім ұйымдастырамын, бастаймын. Сол бүгінгі видео. Осы видеоны жан жаққа таратып, 1000 подписчикке жеткізіп тастайық. Лайк басып, осы видеоны достарыңызға жіберіңіздер. Премьер Лига ойнайтындар достарыңыз болса, ойнамайтын болса, бастасын, бастап көрсін. Тегін турнир алда ұйымдастырамыз, тегін турнирлер ұйымдастырамыз. Мысалы, сегіз адам қатысатын болса тегін турнирге, 1000 теңге өзім қоям. Мысалы, күніне бірнеше қыламыз. Басында сөйтіп 1000 теңгеден бастаймыз. Тегін турнир 1000 теңгеден қоямыз. Сегіз адам қатыса ма, тек бірінші орын алған адам ғана 1000 теңгені ұтатын қылып, сосын кейін ақшалай жүлдеге қыламыз. Мысалы, 200 теңгемен қатысып, 2000, 3000 теңгеге дейін ұтатын қыламыз. Ол кейін алдағы жоспарда бар. Осы, достар, бүгінгі видео. Бүгінгі видеоны достарыңызға жіберіңіздер, көрсін, Премьер Лига ойнай ма, ойнамай ма. Енді 1000 подписчикке жеткізіп тастайық, достар. 1000 подписчик және тегін турнирді бастаймыз. Все, жігіттер, қыздар, давайте келесі видеода жолыққанша. 1000 подписчикке жеткізіп тастасақ, турнирді, Алла қаласа, бастаймыз. Все, сау болыңыздар, давайте.